Атырау облысындағы оптикалық талшықты кабельдер шығаратын зауыт алғашқы өнімдерін шет елдерге жөнелте бастады. Бұл мемлекеттік индустриалды бағдарламасы аясында жүзеге асырылған ондаған жаңа жобаның бірі де бірегейі. Толықтай жаңа технологияларға негізделген өндіріс орталығында жылына 11 мың шақырым кабель өндірілмек. Тілші материалына назар аударайық. Мемлекеттік индустриалдық бағдарлама аясында қолға алынған жоба қазір жақын шет елдерден де тапсырыстар қабылдап жатыр. Жаңа технологиялармен жабдықталған кәсіпорын дүниежүзі сауда ұйымының талаптарына сай өнім өндіретін болады. Зауыт құрылтайшылары өндіріске қажет қондырғыларды бизнестің жол картасы бағдарламасының қаржылай қолдауымен сатып алған. Бұл отандық кәсіпкерлер үшін өте үлкен көмек болды, дейді кәсіпорын басшылығы. Большое спасибо нашему государству, что он. Мемлекетіміздің қолдауы үшін өте үлкен алғыс айтамын. Ұзақ мерзімді келісім шарттардың арқасында біз болашақ жоспарларымызды алаңсыз іске асыратын боламыз. Алдағы жылдары Қытай, Ресей, Орталық Азия мен таяу шығыс елдерінен тапсырыстар аламыз деген ниеттеміз. Оған қоса Иран мен Ауғанстан нарығы да жоспарда тұр. 20 жастағы Елдар Әжібай жаңа зауытта жұмыс істейтін 50 жас маманның бірі. Мәскеу технология колледжінің түлегі. Былтыр ғана жұмысқа орналасқан ол, бүгінде өз ісінің нағыз шебері. Бұл енді басқа линияларға қарағанда ең маңызды, ең банаға көп талап ететін линия болып саналады. Бұл линияда яғни ең соңғы процесс, банағы ең соңғы нәтижелік кабельдің сырты, яғни изоляциясы шығарылады. Бұл да жаңағы бір табиғи ауытқулардан, яғни банағыдай біздің шығарған кабеліміздің жаңағы қауіпсіз болуы үшін соның сыртына изоляция жасаймыз. Кәсіпорын жұмысы үш ауысымға жоспарланған. Мамандар әзірге бір ауысыммен еңбек етіп жатыр. Қазірдің өзінде бұл зауыттың өндірістік қуаты жылына 6 миллион метр оптикалық талшықты кабель жасап шығару. Жалпы алдағы 2 жылда бұл зауыт осы жылдық қуатты 11 миллион метрге дейін жеткізуді жоспарлап отырған жайлары бар. Бұл кәсіпорын осы елімізді индустрияландыру бағытындағы мына ақпараттық, коммуникациялық және ғарыштық технологияларды дамытудағы сол жолды жалғастырып отқан ең ірі кәсіпорындардың бірі деуге болады. Атырау оптикалық талшықты кабель зауыты облыстың индустриалдық картасына енгізілген тың жобалардың бірі. Қазір кәсіпорын шетелдік тұтынушылармен әріптестік байланыстар орнатуда. Болашақтан бұл зауыт Азия мен Еуропа нарығын бағындыратын отандық кәсіпорындардың біріне айналуды көздейді. Бекен Әлирахым, Әзілхан Уахитов, Атырау 24 KZ.